Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Семей ормандағы өртті сөндіру жұмыстары әлде жалғасып жатыр, өрт әлі толықтай ауыздықталған жоқ. Біз қазір өрттің өршіп кетуінің себептерін, тілсіз жаудың алдын алу жұмыстары неге жүргізілмегенін, өрт қауіпсіздігіне қатысты техникалық құрал-жабдықтардың жетіспеуі салдарын, президент сынға алған Абай облыстық әкімшілігі төтенше жағдайлар министрлігі мен қоршаған ортаны қорғау министрлігінің үйлесімді жұмыс істей алмағандарының себептерін саралап көрмекпіз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұртай Сәмиланов мырза біздің хабарымызға қатысып отыр. Сондай-ақ біздің хабарымызға төтенше жағдай министрлігінің өртке қарсы қызмет комитеті басқарма бастығының орынбасары Тілеуберді Мәдиев мырза да қатысып отыр. Біздің хабарымызға белгілі эколог Сәкен Ділдахмет те қатысып өзінің пікірін білдіретін болады. Сондай-ақ біздің хабарымыздың барысында Кәрімжан Жағыпар, Ел рухы қоғамдық ұйымының мүшесі, орманшы да өзінің пікірін жеткізіп ойымен бөлісетін болады. Енді осы хабарымыздың басында біз сіздерге бір мәліметті айта кетейік. Абай облыстық әкімдігі Семей орманында өрттен зардап шеккендерге көмек көрсету үшін қайырымдылық қоры ашылғанын хабарлады. Қорға жиналған барлық қаржы Абай облысындағы ірі өрттен зардап шеккендерге көмекке жұмсалады. Зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсетулеріңіз келсе, арнайы шотқа қаржы аударуларыңызға болады. Қазір осы шоттар біздің экранымызда көрініп тұр. Енді Абай облысындағы жүрген біздің меншікті тілшіміз Қорған Қонысбайұлы, жаңадан тағайындалған Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрі Сырым Шарыпхановтан Семей ормандағы өртті ауыздықтау шараларына байланысты сұхбат алып еді. Қазір сол сұхбаттан үзінді тыңдап алайық, содан кейін ары қарай пікірталасымызды жалғастыратын боламыз. Өскеменге өрттің жайылу қаупі жоқ па? Өскеменге қаупі жоқ, өйткені түні бойы біздің техника мен өзіміздің өрт сөндірушілеріміз су барлық жерде обработка жасап, ол жаққа енді жол бермейді ол жаққа. Ал Семей жаққа жайылып барады деген рас па? Семей жаққа ондай басында болды, бірақ та оны біз тоқтаттық, ол жақта енді өрт бармайтын болып тұр қазір. Енді өздеріңіз көріп тұрғандай жел көтерілуде, сол себептен жел жан жақтан соғып тұр. Қазір сол себептен енді әртүрлі жағдай болып қалуы мүмкін, біз оған бәріне дайынбыз. Желдің болжамы қалай? Алдағы уақытта секундына қанша метрге дейін соғуы мүмкін? 17 метр болып тұр, енді сол маңайда, орташа санағанда. Мұндай жағдай қанша күн сақталуы мүмкін әлі? Енді бірнеше күн осылай болады деп тұр қазгидромет, сол себептен біз осыған дайынбыз. Енді қазір біз хабарымызды бастаймыз. Біздің хабарымызға қатысып отырған Нұртай Сәбилянов мырзаға, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, алғашқы сұрақтарымызды қойсақ деп отырмыз. Нұртай мырза, өзіңіз енді осы Семей өңіріне барып келдіңіз. Ондағы өртпен, онда өртті сөндіру жұмыстарын көрдіңіз. Жалпы ахуал қандай болып жатыр қазір ол жақта? Рахмет. Жалпы біз осы бір топ мәжіліс депутаттары Абай облысына барып, болып жатқан жағдайды өз көзімізбен көрдік, халықпен кездестік, құтқарушылармен, орманшылармен жағдайларын білдік. Мәселе көптеген мәселелер бар. Мәселелер бар. Енді осы мәселелердің барлығын президент өзінің Абай облысына барған арнайы сапарында штабтың отырысында жан-жақты тапсырма беріп, айтты, шешім қабылдады міне. Енді осы мәселелердің бәрін шешуге біз атсалысуымыз керек. Ол мәселелер, ол ана жаңағы төтенше жағдайлар министрлігіне қарайтын облыстық құрылымдар бар. Оларды құрал жабдықтармен, арнайы техникалармен қамтамасыз ету мәселесі. Мына осы құтқарушылардың әлеуметтік жағдайы, орманшылардың әлеуметтік жағдайы бар мысалы. Тіпті арнайы техникалардың да жетіспеушілігі көрініп тұрды. Мысалы дрондар жоқ ана. Әуеден бақылайтын мысалы. Міне осындайлардың бәрін жалпы уақытында жаңағы төтенше жағдай министрлігі алып, онымен қамтамасыз ету керек. Және экология министрлігі, мысалы орман шаруашылығы, Семей орманы, экология министрлігіне қарайды. Оның да жалпы мына материалдық техникалық базасын дамытуымыз керек. Жалпы міне осының бәрі айналып келгенде жаңағындай жағдайлар, қиын жағдай қалып келді. Өрт енді
тілсіз жау ғой. Әрине. Ешкім оны қай уақытта болатынын білмейді. Аяқ астынан шығу мүмкін. Табиғи апат деген осы. Сондықтан да осыған бәріміз дайын болуымыз керек. Жақсы, енді осы кеше президент осы жіберілген кемшіліктерге байланысты өзінің ой-пікірін жеткізді ғой. Мысалға кешегі сөзден бір үзімді келтіре кетейік. Жіберілген қателіктер туралы біріншіден барлық қажетті тапсырма берілсе де, былтырғы алапат өрттен тиісті қорытынды шығарылмады. Қауіп-қатердің бағаланбағаны қазірдің өзінде түсінікті болып отыр. Болжам дұрыс жасалмады деген өзінің пікірін жеткізді. Шынымен де бұл пікірмен бүкіл жұртшылық келісіп отыр. Осы мекемелердің ортасындағы бір үйлесімді жұмыстың жоқ екендігін бүгінде қоғам өкілдері де, азаматтық қоғам белсенділері де, жалпы ел жұрт осы мәселені ерекше атап өтіп жатыр. Шынымен де біздің бір министрлікке сілтеу барысында осы өрт қауіпсіздігі мәселелері соңғы кездері тым әлсіз жүргізіліп жатқандығы белгілі болып қалды. Енді бұл біздің осы саладағы үлкен бір кемшіліктеріміздің бетін тағы да ашып берді. Былтыр ғана мысалы Қостанайда болған өрттен ешқандай да сабақ алмағанымыз көрініп тұр. Бұл арада шынымен де тиісті мекемелер өздерінің басшылары болсын, басқа да өкілдері болсын, осыған жауапты мамандар жауапкершілікке тартылуы керек сияқты. Сіздің пікіріңіз? Жалпы расында да мәселе өте көп. Президент оның бәріне тоқталып, оның шешу жолдарын айтып берді. Былтырғыдан біз сабақ алған жоқпыз. Мысалы, жаңағы мемлекеттік органдардың арасындағы үйлесімді жұмыс. Мысалы, жаңа айттым, орман шаруашылығы экология министрлігіне қараса, ана құтқарушылар жалпы мына төтенше жағдайлар министрлігіне қарайды. Енді сол екі министрліктің ортасында үйлесімді жұмыс болу керек қой. Ана орманшылар өрт сөндіруге кетіп бара жатыр. Ана құтқарушылар дайын болу керек еді мысалы. Бірақ өкінішке қарай уақытында бәрі жасалмаған болып тұр ғой. Оны бәрі халық кеше президенттің отырысынан сөйлеген сөзінен бәрінен көріп білді. Енді осының бәрін мемлекеттік органдардың басшыларының бәрін кемшілігін осы болған жағдайдың бәрін президент өз мойнына алып отыр мысалы. Міне жауапкершілік деген. Сондықтан да біздің басты жұмысымыз депутаттардікі болсын, министрліктер болсын, ол осындай жауапсыздықты тоқтатып, жалпы осылар президенттің шешімін толық орындалуын жүзеге асыруымыз керек. Тағы да президенттің сөзінен бір үзінді келтіре кетейін. Екіншіден, орман және дала өртін ерте анықтап алдын алу жұмыстары жолға қойылмаған. Экология және табиғи ресурстар министрлігі мен өңірлердің әкімдері мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп алдын алу жұмыстарын жүргізбеген. Оның ішінде мысалы енді депутат ретінде өзіңіз жақсы білесіз, мысалы республикалық бюджеттен жылда-жылда қаражат бөлінеді ғой. Осы салаларға, осы өрттің алдын алуға байланысты мысалы жаттығу жұмыстарын жүргізуге түрлі қаражаттар бөлінеді. Сол қаражаттардың барлығы мен осы енді еліміздегі ең маңызды бір орман шаруашылығы осы Семей ормандары мекемесіне сонда ешқандай да қаражат көп деңгейде бөлінбеген бе? Мына техниканың жоқ болуы, қарапайым заттардың жоқ болуы енді сын көтермейтін жағдай екендігі белгілі болып қалып жатыр. Ол рас, өйткені мына Семей орманы шаруашылығының материалдық техникалық жағдайы өте төмен. Жұмыскерлерінің жаңа қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайы да төмен. Міне осыған тиісті қаражат бөлгізіп жалпы осыны бір жолға қоюға болатын еді. Бірақ мына министрліктер жалпы біреуі өтініш береді бюджетті қабылданатын кезде, екіншісі айтады бізде одан да көп жобалар бар дейді. Содан айналып келеді де жаңағы осы қаражат бөлінбей қалады, немесе жартылай ғана бөлінеді. Сондықтан да бірінші кезекте қазіргі кезде осы төтенше жағдайларға байланысты қаражаттың толық бөлінуіне атсалысуымыз керек бәріміз. Ол енді үкіметтің жалпы отырысында да қаралып жатыр, барлығы қаралып жатыр. Енді осыны бәріне шешуге болады ғой. Қаражат жоқ емес, бар. Тек қана оны тиімді пайдаланып жалпы жұмсаса бәрін істеуге болады. Енді президент осы өткен жылғы мына Қостанайдағы оқиғаға байланысты арнайы тексеру жүргізу жөнінде тапсырма берген екен. Сол бойынша мысалға атап айтқанда материалдық техникалық жарақтандыру көрсеткіші 69%, функционалдық инфрақұрылым көрсеткіші 63%, жалпы орталық және жергілікті атқарушы органдардың төтенше жағдайларға дайындығы
70%, 4-ші жағдайлар министрлігі 75.1, экология және табиғи ресурстар жөніндегі министрліктікі 59.5, жергілікті атқарушы органдар 70.2% ғана дайын деген осында есеп берілген екен. Бұл да шынымен де осы болып жатқан мына өртке байланысты әлі де болса көп жұмыстардың қолға алынмағандығы. 100% мысалға дайындық болу керек қой. Өрттің алдын алу жұмыстарына, басқа да жұмыстарға байланысты. Барлығында 70%, кейбіреулер тіпті 50%-ға дейінгі ғана мөлшерде тұр. Бұл салада осы салаға қатысты 3 министрліктің, оның ішінде 4-ші жағдайлар министрлігі, экология министрлігі және жергілікті әкімшіліктердің де үлкен бір кемшілік жібергендігінің көрінісі сияқты. Қалай ойлайсыз? Оны президент атап өтті, кемшіліктерін, үйлесімді жұмыстар болмағанын уақытында. Және де мына 4-ші жағдайлар министрлігі тіпті министр де бармағанын ол жаққа мысалы, өзі бармағанын бас болып. Мысалы, сондықтан да облыстық әкімшіліктің басшысы мысалы орынбасарларын жіберген. Енді ондай да жағдайлар болғанын бәрі халық естіді ғой, кеше біліп жатыр ғой. Енді былай қарағанда техникалар да жетпейтін. Одан кейін барып жан-жақ қалалардан, Өскеменнен, Павлодар, Талдықорған жақтардан техника жеткізілді. Уақыт деген өтіп кетеді ғой тез арада. От деген ол тоқтамайды, жана береді. Ана ормандағы өрт ода тіпті басынан аяғына дейін ағаштар жанып кетеді. Тоқтамайды. Сондықтан да желдің күші қатты. Одан кейін біздің жақта күн ыстық болды. Өздеріңіз білесіздер. Міне осының бәрі осындай жағдайға алып келіп отыр. Сондықтан да осыны қайталамау үшін енді жаңағы тиісті министрліктердің басшыларын жауапкершілігі міндетті түрде қаралу керек. Ол туралы қазір мына бас прокуратура қылмыстық іс ашып, жалпы осы қылмыстық іс аясында және тергеу аясында әлі де жауапкершілікті қарастыратын боламыз деп мәлімдеме жасадымыз. Міне осы жағдайда осындай жағдайларды болдырмауымыз керек жалпы. Жақсы. Онда біз қазір хабарымызға қатысып отырған біздің Тілеуберді Мәдиев мырза Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өртке қарсы қызмет комитеті басқарма бастығының орынбасарына сөз берейік. Тілеуберді мырза, енді қазіргі соңғы мәліметтер бойынша осы өңірдегі ахуал қандай? Қазір өрт ауыздықталды ма? Қазіргі жағдай қандай? Саламатсыздар. Мемлекет басшысының 12 тапсырмасымен бүгін, яғни маусым 12-ші маусым жалпы ұлттық аза тұту күні болып табылады. Ең алдымен қаза болған азаматтарымыздың отбасы мен туған туыстарына қайғыра көңіл айтқым келіп отыр. Абай облысындағы өрт 5 күн болды, барлық елімізді елең еткізіп алаңдатып отырғаны рас. Ауыр жағдай елімізде. Енді нақты сұрағыңызға келетін болсақ, қазіргі уақытта төтенше жағдайлар министрінің жаңа өздеріңіз айтып кеттік, Сырым Дүйсенғазиұлы шарпқан өрттің басы қасында өртті тездетіп ауыздықтау үшін барлық амалдарды қарастырып жатыр. Қазіргі уақытта өрт әлі толықтай ауыздықталған жоқ. Өрттің мына жанып кеткен орталарында кейбір жерінде жоғары өрттің жанғаны байқалады. Яғни ахуал әрбір жарты сағат сайын ауысуда. Бұл өздеріңіз білесіздер. Яғни ауа райының, желдің ықпалы тікелей орман өртіне байланысты. Соған орай біздің қызметкерлер болып, жаңағы орман шаруашылығының қызметкерлері, сонымен қатар қорғаныс министрлігінің қызметкерлері күш пен құралдарды қауіпті деген жерлерге жіберіп, сол жердегі өрттерді ауыздықтап жатыр жеке-жеке. Енді өздеріңіз көріп отырғандай, бұқаралық ақпарат құралдарынан да толығымен айтып жатыр. Алқап өте үлкен, өрт үлкен алқапқа жайылған. Яғни техниканың да, адамның да оның ішіне кіруі, не болмаса оның ішіне кіріп қалып, қаза болу қаупі өте жоғары болғандықтан өртті сырттай жаңағы тұтқа дейміз, өрттің таралған жерінен ауыздықтау, сонымен қатар елді мекенге жібермеу, сол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сұрағыңызға жауап бердім деп ойлаймын. Жақсы, енді осы төтенше жағдайлар министрлігі тарапында қазір көп сыни пікірлер айтылып жатыр ғой. Мысалға сол оқиға ортасында болған азаматтардың барлығы мына әлеуметтік желілерде болсын, ақпарат құралдарында болсын көрсетіліп жатыр. Ол жақтағы техникандығын өте ескі екендігі, тіпті енді қарапайым жаңағы өртте қолданылатын құрал жабдықтардың ескіріп кеткендігі.
Bunun себептеріне де сонда жылда-жылда мысаға бюджеттен қаражат бөлінеді. Осындай орман семей орманы мекемесіне неге қаражаттар дұрыс бөлінбеген? Бұның себептері неде? Және иә, шешілмеген мәселелер бар. Және Нұртай Салихұлы да айтып кетті. Сіз өзіңіз де атап өттіңіз, жаңағы дайындықтың межесін, яғни процентін пайыз түрінде мына айта кету керек, жыл сайын қаржы бөлінеді, бірақ та мысалы бізді көбінесе мына Ішкі істер министрлігімен салыстырады, яғни Ішкі істер министрлігінің техникасының бәрі жаңа, біздің техника ескі деген сияқты. Бұл жерде басты назарды айта кету керек, яғни біздің бір өрт техникасының өзі қазіргі уақытта орташа есеппен 100 миллион теңгені құрап отыр. Яғни жеңіл көлікпен салыстырғанда мысалы бұл 10 есе қымбат, мүмкін 11 есе қымбат. Сол ол бірінші себеп болып табылады. Сонымен қатар әрбір техника жаңарған сайын, яғни ауыр көлік болғандықтан ол, яғни 5-3 тоннадан 8-9 тоннаға дейін су тасиды. Яғни бұның ескіруі де, бұның жаңағы таулы аймақта жүреді, өрт сөндіреді, бұның ескіру ықтималы өте көбірек. Яғни 5-7 жылда техниканың тозығы жетеді. Қазіргі уақытта енді бізге бөлінген қаражатқа сай, бізге берген ақшаға сай біз шама келгенше техниканы жаңартып жатырмыз. Енді былтыр мемлекет басшысының тапсырмасының бірталай орындалған, яғни былтыр Қостанайдағы өрттен кейін бірталай сұрақтар қозғалынды, содан кейін ақшалар бөлінді. Қазіргі уақытта орман шаруашылығымен қатар бір жоспарлы құжатқа қол қою жобасы дайындалған, яғни бір алдағы уақытта ол да қол қойылатын шығар. Сонымен қатар айта кету керек, былтырғы Қостанайдағы өрттен кейін берген тапсырмалардың, енді бұл жерде заң жүзінде негізгі орман шаруашылығының жаңағы бес пилотный летательный аппарат жоқ деп жатырмыз. Бұлардың бәрі орман шаруашылығының құзыретіне кіреді, яғни ол кісі біз әрдайым жиналыс өткіземіз. Жылдың өзінде біздің өртке қарсы қызмет комитетінің ықтиярымен, яғни біздің бастамамызбен биылдың өзінде бір көктемде жиналыс өткізілген болатын. Яғни жаңағы өрт қауіпті кезеңге байланысты, яғни орман шаруашылығының жанында жаңағы тікұшақ пен су алатын жерлерді дайындау керек. Сонымен қатар жаңағы өрт сөндіретін құралдарды дайындау керек деген, енді рекомендательного характера дейміз ғой, біз енді экология министрлігіне сіздер мынасы деп айта алмаймыз, яғни бірақ біз өз тарапымыздан ұсынымдарыңызды жеткізгенсіздер ғой, бізді берген болатынбыз. Яғни ол мен хат алмасу әрдайым жүргізілуде, оның жауаптары бізде барлығы бар. Яғни осындай жұмыстар атқарылуда қазіргі уақытта. Жақсы, енді бізде бүгінгі хабарымызға енді осы экология министрлігінің өкілдерін де шақырған болатынбыз, бірақ бірде бір өкілі біздің хабарымызға қатысуға мүмкіндік табылмады. Енді бұл өкінішті жағдай. Қазіргі осындай ахуал қалыптасып жатқан кезде, елімізде осындай төтенше жағдай болып жатқан кезде ол министрліктің өкілдері келіп біздің де сұрақтарымызға жауап беруі тиіс еді. Алдағы хабарларымызда тағы да қатысады деген үмітіміз бар. Енді қазір мен біздің хабарымызға қатысып отырған Кәрімжан Жағыпар мырзаға да сұрақтарды қоя кетейін. Ел рухы қоғамдық ұйымының мүшесі, орманшы. Кәрімжан мырза, бізді естіп отырсыз ба? Қалай естіліп тұр? Байланыс бар ма сізбен? Егер де байланыс болса, онда біз сұрақтарымызды қояйық. Кәрімжан мырза, естіп отырсыз ба бізді? Естіп отырмын. Осы мына енді мына өткендегі былтырғы жылғы мына Қостанайдағы өртке байланысты, орманшылардың жағдайына байланысты, олардың әлеуметтік мәселелеріне байланысты, жалақыларына да байланысты көптеген мәселелер көтерілген болатын. Содан бері өзгеріс бар ма? Міне осы жолғы өрттің кезінде де осы қауымның, осы еңбеккерлердің жалақысы өте төмен екендігі әлі айтылып жатыр. Сонда бір жылдың ішінде ешқандай қорытынды шығарылмаған ба? Сонда мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан сіздерге жалақыларыңыз әлі өскен жоқ па? Осы мәселелерге бір тоқталып өтіңізші. Енді біріншіден көңіл айтайын дегем осы қайғылы жағдайда. Енді айта кетсе, орман шаруашылығында көптеген проблема бар. Жалақы өте төмен, иә, сосын маман тапшы, мынау басшы маман көп неде, қазіргі жағдайға неткенде материалдық техника жағдайы өте нашар.
көп орман мекемелерінің несі жағдайы. Сосын айта кететін бұл енді осы проблемалар бәлен жылда әлі шешімін таппай жүр. Әлі енді қазіргі енді жағдайға қарағанда енді үміт бар, өзгеріс болатын. Жақсы, сіздер енді осы ел рухы қоғамдық ұйымының мүшесі екенсіз, өзіңіз сіздер осы мәселелерді арнайы бір кәсіподақ мекемелері арқылы ма, немесе министрлік арқылы ма осы орманшылардың мәселелерін көтеріп жүрсіздер ме? Жалпы сіздердің ұсыныстарыңыз оларға жетті ме? Я алдыңғы министр болған неге лауазымында отырған кісілерге айтылды. Сосын біз ұсыныс бердік. Орман шаруашылығы негізі бөлек мекеме болу керек. Орман қызметі дейді, Корея мемлекетінде бар, орман қызметі бөлек. И дәрежесін көтеру керек. Жалақы енді айтып жатыр қазір, екі есе көтеріліп, мен енді өзім мемлекеттік қорда істемесем де, біз өз жеке орман қорымыз бар, қорда істейміз. Жалпы мен туған бауырым істейді. Қорда сол мәселелерді біз білеміз, жаңа айтып отқан техника жағдайы өте нашар. Айтылды, айтып жүрміз, осы нені бөлік мекеме шығарса, орман қызметі ма, агентство ма, өйткені орман, енді білесіз, біз елде 5%. Өте бізге орман өте, енді біздің байлық қой, былай айтқанда. Енді қазіргі мәселе, президентіміз айтып отыр, шешілмеген көп не бар, ол бірінші айтып кететін сол жалақы. Енді қазір айтып отырған екі есе көтереді дейді. Қазіргі орташа жалақы 100 мыңның маңайында. Ол енді қазір 200 болады, ол да не, бірақ ол да көп жұмыс атқарылады. Орман шаруашылығында асында жүрген инспекторларда тықым жинау, ағаш отырғызу өте жұмыстар өте көп, ауыр. Әрбір адам бара қоймайды ол жұмысқа. Сондықтан статус дейді ғой, дәрежесін орманшынын көтеріп, насихаттап көп осыған көңіл бөлу керек. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Енді мен келесі сұрағымды Нұртай мырза өзіңізге қояйын деп отырмын. Жалпы енді сіздер жергілікті тұрғындармен әңгімелестіңіздер, сөйлестіңіздер. Олар тағы да қандай өзекті өткір мәселелерді көтерді осы өрт қауіпсіздігі мәселесіне байланысты, жалпы мына экологиялық мәселелерге байланысты? Жалпы халықпен жаңағы құтқарушылармен кездескен кезде тағы да көтерілген мәселенің бірі ол мына интернеттің жылдамдығының төмендігі. Кей жерлерде, кей елді мекендерде жоқ. Мысалы, интернет байланыс жоқ болатын болса, ол қалай мысалы хабар бере алады, мысалы, орман ішінде. Міне, сондықтан да міне осы интернетпен толық ол орман шаруашылығын қамтамасыз етуіміз керек. Міне осыны басты көтеріп отырған. Өйткені орманшыларда қолдарында рация бар, бір-бір. Ары қарай ол интернет бар жерде телефондар істейді, интернет жоқ болса ол істемейді. Ондай жағдайлар көп. Екінші мәселе сол жақтардағы мына ауылдардың да жалпы инфрақұрылымы, жолдардың мәселесі бар мысалы. Көлік дұрыс уақытында жете алмай жатады. Міне осы жөнделсе деген мәселені көтеріп отыр. Содан кейін мына жаңа айттым, азамат та айтты жаңа қатысқан. Мысалы орман шаруашылығында істейтін қызметкерлердің әлеуметтік жағдайы. Құтқарушылардың әлеуметтік жағдайы. Кеше біз барған кезде осы Абай облысына құтқарушылардың қасында болып қалай жұмыс істеп жатқанын көзімізбен көрдік. Қалай ана шлангын көтеріп жүр былай. Қаншама қиындықты, су тасып жүр мысалы. Дем ала алмайды. Бір 10 минут уақыты бола ма, тамағын ішеді, қайта кетеді орманға. Өрт деген болып жатыр. Міне соларға мысалы жағдай жасау керек. Жағдай. Одан кейін олардың санын көбейту керек жалпы. Мына құтқарушылардың саны көп болу керек. Ол мысалы Астанада болса да, басқа жерде де болса да, олардың тез жетуін қамтамасыз ету керек ол жаққа. Жан жақтан келген, бірақ әлде ол толық емес. Міне осындай мәселелер бар. Басқа да мәселелер бар әрине. Оны мына
Жалпы жұмыс істеу барысында біз тағы да бұны бірігіп анықтап, осылардың шешілуіне жұмыс істейтін боламыз. Жақсы, енді мына жергілікті әкімшілікке де бірқатар сындар айтылды, және өзіңіз де атап өттіңіз, мысалы, жол мәселесіне байланысты шынымен де тура президент келердің алдында жолды жөндеп әуреге түскен әкімшіліктің өкілдерін президенттің өзі де сынға алды. Оған байланысты арнайы тексерулер жүргізілетінін айтты. Жалпы енді осы өңірдегі әсіресе енді мына орманды сақтау барысында мысалы жергілікті әкімшіліктерінде бір рөлі болу керек қой. Жергілікті әкімшіліктерінде бір жауапкершілігі болу керек емес пе? Жалпы заңдық тұрғыда бұл жақ қалай, сіздер депутат ретінде мысалға бұған қатысты бір жаңаша тетіктер керек пе? Егер де бұл енді мысалға осындай ормандарды сақтау үшін жергілікті әкімшіліктер араласпайтын болса, тек қана министрлікке қарап отыратын болса, ертең ормандарымыз әрі қарай өртене береді ғой. Бұның бір алдын алу жолдарын заңдық тұрғыда қалай бекітуге болады? Бұл мәселе бар әрине. Өйткені жаңағы Семей орман шаруашылығы экология министрлігіне қарайды. Иә. Жергілікті атқарушы органға қарамайды. Олардың жалақысын, әлеуметтік жағдайын, басқа жағдайларын істеп бере алмайды. Өйткені олар республикалық бюджет арқылы қаржыландырылады. Міне осы мәселені біз үйлестіруіміз керек. Жергілікті бюджетте де осыларға жаңағы көрсетілетін көмектерді қарастыруды, мысалы берілетін қаражатты қарастыруға мүмкіндік жасауымыз керек. Аяқ астынан шықты мысалы. Иә. Мысалы техникалық беруіне көмектесуіміз керек. Тіпті ол жақта ол өйткені мысалы Абай облысының жері ғой. Сол жерде болып жатыр ғой. Неге мысалы біз жергілікті атқарушы органда осындай мүмкіндіктер бермеске? Ол енді министрліктер, олар өздері республикалық бюджеттен де қаражат алып, ары қарай қаржыландырсын. Жергілікті бюджет өзінде мүмкіндік бар болса, олар да қаржыландырсын. Жағдайды осылай ары қарай да жақсартуға болады ғой деп мен ойлаймын. Жалпы осы төтенше жағдай министрлігіне мысалға бюджеттен қаражат бөлінеді ғой. Экология министрлігіне де осы мәселелерге байланысты мысалға жылына қандай мөлшерде қаражат бөлінеді? Бұл арада енді қаражат жоқ деп те айта алмаймыз. Мысалға жылда-жылда бюджеттен қомақты қаражаттар бөлініп жатады. Мысалға төтенше жағдайлар министрлігіне болсын, экология министрлігіне болсын, әсіресе мына жаттығу өткізулерге көп қаражат бөлініп жатады. Мысалға ол жаттығуды өткізгеннен гөрі осындай оқиғалардың алдын алу үшін қаражатты көп жұмсау қажет сияқты. Жаңа технологиялар, жаңа өзіңіз айтып отырған дрон мәселесі, басқа да мәселелер мысалға өркениетті елдердің барлығында бұндай өртті лезде өшіреді. Ал бізде бұрынғы сол ескі әдістермен әлі жүрген сияқтымыз. Жалпы мына қаражат бөлінгенде мысалы республикалық бюджет талқыланады. Сол кезде бюджеттік комиссия жұмыс істейді. Әр министрлік өзінің өтінімін береді де, сол арқылы қаражатқа қол жеткізе алады. Сол кезде өтінімді жаңағы министрлер өздері қорғай білу керек. Оны негіздей білу керек мәселе. Көрдіңіз бе? Оның бәрін алдын ала дайындап көрсетіп жұмыс істеу керек. Ал ол анау жетпейді, мынау жетпейді, осыған қаражат керек десе, оған ешкім де қаражат бермейді әрине. Оған негіздеп жоба жасау керек те, сол арқылы алуға болады. Ондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондықтан да осы жағына баса назар аударып, үкіметпен бірігіп жұмыс істесе, мен ойлаймын, министрліктердің бәрі сол үкіметте қарайды ғой. Атқарушы орган үкіметпен бірігіп жұмыс істесе, бұл мәселелерді шешуге болады деп мен ойлаймын жалпы. Жақсы. Онда қадірмен спикерлер, біздің хабарымызға қатысып, бүгінгі тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірмен ағайын, біздің эфиріміз аяқталды. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлы. Әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.